Павлодарлық жедел жәрдем қызметі заманауи электронды кардиограмма құралына ие болды. Атап өтері аталмыш құрылғы интернет арқылы іске қосылып, кардиолог мамандардың басқару арқылы жүзеге асады. Бұл жүрек қан тамырлар ауруына шалдыққан азаматтарға үлкен көмегін тигізбек. Сондай-ақ өңірдегі арнайы жедел жәрдем қызметінің жұмысын ширата түседі дейді мамандар. Бұл кезекті шақыру бойынша жолға шыққан павлодарлық жедел жәрдем қызметінің мамандары. Олар жүрек ауруына шалдыққан тұрғынға көмек көрсету үшін асығуда. Айта кеткен жөн, павлодарлық жедел жәрдем мамандары кардиометр деп аталатын жаңа құрылғыға қол жеткізді. Жаңа құрылғы біз үшін өте тиімді, қолдану жағынан да ыңғайлы. Сондай-ақ жаңа құрылғы біздің жұмысымызды жақсарта түсері сөзсіз. Заманауи құрылғының арқасында дәрігерлер қас қағым сәтте науқасқа кардиограмма жасай алады. Барлық жұмыстарда ақылаттылар ауруханада емес, науқастың үйінде жүзеге асырады. Жаңа ғана дәрігерлер келіп, мені қарап кетті. Мамандар кардиограмма жасап, жүрегімнің соғысын тыңдады. Содан соң үйде қалып емделуге болады деді. Медицина саласындағы бұл жаңашылдық әзірге тек қана облыс орталығында қолға алынды. Әзірге кардиометр құрылғысы мен өңірде 10 жедел жәрдем көлігі жабдықталған. Кардиологияда бірінші мақсат диагноз қою керек қой. Дұрыс диагноз қойса, емі де дұрыс болады, дер кезінде де болады. Сондықтан ең бірінші біздің мақсатымыз инфарктті өткізбеу. Алдағы уақытта заманауи құрылғылар мен ауыл аймақтағы жедел жәрдем қызметінде жабдықтау жоспарланып отыр. Бұның бәрі қарапайым халықтың денсаулығын нығайту жолында жасалып отырған жұмыстар. Ерхан Тәткен, Арман Яковов, Алексей Мельницкий, 24 KZ, Павлодар облысынан.